Павлодар мұнай химия зауытында битум өндіру қондырғысының пеші іске қосылды. Экономикалық және экологиялық тұрғыдан тиімді жоба елімізде битум тапшылығын жою мақсатында жүзеге асырылды. Бұл пеш әсіресе ішкі нарықта жол құрылысына қажет жоғары сапалы шикізат өндіруге сеп болмақ. Жаңа нысанның жұмысымен Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының төрағасы Мағзұм Мырзағалиев танысты. Жаңа пеш құрылысы өткен жылы басталды. Мақсат битумға деген тәуелділікті жою. Елімізде жол құрылысына қажет материалдың бір бөлігі шетелден тасымалданады. Нысан жұмысы көрсеткішті 15%-ке ұлғайтуға қауқарлы. Яғни өндірістік қуаттылық айына 22 мың тоннаға жетпек. Бұл әрине өте қомақты үлес. Сонымен қатар Павлодар зауытында біз биыл битумды сақтайтын жаңа резервуарлар жобалау жұмыстарын бастадық, яғни келесі жылда сол құрылысты бастаймыз деген ойымыз, жоспарымыз бар. Әрине битумның сатып алу ол маусымға байланысты, яғни маусымдық процесс, сондықтан да сол процесстен кішкене жою үшін немесе оның азайту үшін. Бұл шикізат тапшылығын болдырмаға бағытталған жобалардың бір парасы. Бүгінгі таңда Ақтау битум зауытының қуаттылығын 50%-ке арттыруға мүмкіндік беретін қытайлық серіктестермен бірлескен жоба қолға алынған. Сол зауыттың қуаттылығын арттыру мақсатында біз жобалау жұмыстарын бастадық. Осы жоба бойынша біз былтыр президенттің Қытайға барған сапар аясында Сити компаниясымен сол нәтижеге жаңа келісімге қол жеткізіп қол қойдық. Қазіргі таңда 500 мың тонна битум өндірсе, оны 750 мың тоннаға дейін ұлғайтуға болады. Технологиялық пеш өнеркәсіптік, қауіпсіздік және экологиялық нормаларға сай. Заманауи нысан қоршаған ортаны ластайтын заттардың көлемін айтарлықтай азайтады. Ақмарал Есімхана, 24 KZ, Павлодар.